Илахи әрбір сөзім тәңір қақтан, сөзінің астарында сабыры жатқан. Бір өлеңі қадірлеп кәрілекті, бір өлеңі жастық деп жалындатқан. Бір өлеңі надандықты сынға алып, бір өлеңі ғылым деп дабыл қаққан. Бір өлеңі қуаныш шаттық сыйлап, бір өлеңі қайғыңды қалыңдатқан. Ағайын сүйіншілеп келіп жеттім, Абайды туған асыл ауыл жақтан. 180 жылдық осы мерейтойдың салмағы да аз емес қауым қартқан. Хакімнің мерейтойы құтты болсын, адамзатқа ақыл ой шамын жаққан. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Абайға бар қазаққа дара болған, Қаратау білсеңіздер дара қорған. Себебін жеткізейін ел тыңдаса, айнымай бабам салған дара жолдан. Уағында Абайдың жүрегіне қазасы ұлдарының жара болған. Әуелі Әбдірахман жан тапсырып, Абай шаттық күлкіден ада болған. Бір жылдан соң көз жұмдым Мағауия, әкесіндей ақылман дана болған. 40-ында Мағауияның өз Абай қайтқан, бар Алашқа би болыс аға болған. Артынша Ақылбайда ажал құшты, әкесі үшін тым зерек бала болған. Абайдың ұлдарының көзі болып, тіршілікте Тұрағұл ғана қалған. Сол кездегі саясат кесірінен осы әулетке жабылған жара болған. Жалақордың барлығы Тұрағұлға бай баласы деп айып таға қалған. Артынша оңтүстікке жер аударып, артында Семей дейтін қала қалған. 7 жылын осында өткізіпті, жан едім өткенінен хабар алған. Сүйегі де Шымкентте жерленіпті, ажал алса келеме шара қолдан. Тұрағұл бабам жатқан бұл даланың, топырағым бір басу маған арман. Шымқалаға басидың ұл Абайдың, ұрпағына мәңгілік пана болған. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Қарамай талантыңның жоқ барына, ағаң сені салды ғой соқпағына. Ассалаумағалейкум ау бауырым, ел жұрттың семірмегей мақтанына. Әй бірақ Құдай берген талант болмай, ақын боп айғайлаудан жоқ мағына. Айғайшы мықты болса, айға шауып қасқырды түсіреді қақпанына. Итте бөріде тәңірісі бар, тістесем дәл ұрымтал шақтамына. Абай елі үмітпен жібергесін, мен сенің пысқырмаймын аттаныңа. Ерке болан ұстазың болмағанда, кірермен сен айтыстың көкбарына. Сен еді ақымақтар шоқпарына, сен еді кигіз қазық тоқпағына. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Айеке ұзақ сөйлеп жайнайсың ба? Сен бұндай сөздеріңе тоймайсың ба? Шаппа-шап айтысыңдар деген еді, жаттаған сөздеріңді қоймайсың ба? Егерде Ерсұлтанға кезек берсем, қайта бермей қалады деп ойлайсың ба? Айеке сен өзіңде мақтансың ба? Әйтеуір ұзақ сөйлеп шапқансың ба? Қасқырдай тістеймін деп айтып қалдың. Ондай кезде Айеке тоқтарсың ба? Bir кезде қақпандаймын дейсің тағы.
осылай ұзақ сөйлеп жатқансың ба? Ей, осы жерде анығын өзің айтшы, сен өзі қасқырсың ба, қақпансың ба? Ей, ақындарың алдыңда жырласады, күн шықса түнегіңден түр қашады. Айеке, мен өзіңе не дей алам, жұрт өзіңмен не айтып ымдасады. Жетістікке көп жеткен ақын дейді, жұрт өзіңмен қалайша сырласады. Әншілігің жайында не дей алам, әншінің де мәңгілік тұрмас әні. Ақындығың жайында қаз айтады, ал халық сыншы болып үн қосады. Мамандық жұмысыңда шаруам жоқ, серілігің ойменен қырдасады. Ринаттың ізбасары дейді өзіңді, жырларыңның жетті ме мың жасағы? Бір сұрақты қояйын осы саған, жауап берсең көңілден мұң қашады. Ей, сен із басып жүргелі біраз болды, ал өзіңнің ізіңді кім басады? Деп ойлап ем, бұл ақын жыры дауыл, ағаңның әр айтқанын ұғына біл. Қасқырдай тістеймін мен деген жоқпын, ер сұлтан ақиқатты құбыла қыл. Көп сөйлеп кеттің ғой деп айтып жатсың, халықтың ықыласына жылына біл. Қанша сөйлеп кетсем де жарасады, шымғалаға келгенде жылына бір. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Ағайын шын ақын деп қуанады, түсінбей отқаным ай бұ баланы. Өзіңнің ізіңдігім басады деп, ойыңды торладым күмәнәлі. Бауырым, ол жағына алаңдама, шәкірттер қатайтып жүр бұғананы. Абай туған тектелдің топырағы, ақынын көрсе рас қуанады. Ринаттың ізбасары шыққан елден, Айбектің де ізбасарын шығарады. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Бұл ер сұлтан Қасымдағы бауыр екен, демеймін мен өзіңді жауым екен. Ағаңның айтпағанын айтты дейсің, оған күә Шымкентті қауым екен. Ағайын ер сұлтанға қарағанда Исламәли ұлдарың тәуір екен. Жиналса жақсылар мен жақындары, ақынның таңдайы рас тақылдады. Наурыз келген кезде ежелден ақ теңелуге ай мен күн жақындады. Ырыстелдің байқатар ынтымағын, таң тамаша бөп бүгін отырғаны. Айтыстағы қарттарға қол соғайық, ағайын ақын сөзін мақұлдады. Аталар мен әжелер отыр мұнда, сіздермен ашылады ақын бағы. Шымкенттің жастарына риза болдым, ақындарға қол соғып отыр бәрі. Шаңыраққа ризамын мен өз басым, Өзбекәлі Жәнібеков атындағы. Әгейгәгім, әгейгәгім ай. Шенділер көп болған мен бүгін алуан, шығаратын кімі бар Шыңыраудан. Өз ағаң жайлы мен де айтып қалдым, артында сөнбей тұғын нұры қалған. Тоғырлы Түркістанға туын тігіп, Арыстанбап Яссауи пірі болған.
Ел үшін еңбегі мен ерлігі көп, ешкімде дей алмайды мұны жалған. Торғайдың даласында театр ашып, еліміз мәртебемен тұғыр алған. Ұмытылған наурызымды қайта тойлап, кеңестік үкіметтің сұрын алған. Өздегі әлі секілді азаматтар отанды сақтап қалар құрығаннан. Қолдан келсе бабаға еліктейік, солардың сүріп өткен ғұмыр алуан. Қалжыраған рухыңды тарға бірге, кіріп бара жатқанда жұлып алған. Әгейгәгім, әгейгәгім. Ақынсың ғой бауырым, өлеңі көп, және де сыйластық пен мәнері көп. Ал ендеше шапқайсың дуылдатып, ойлар айтпа, бұл жерде көлемі жоқ. Бұл айтысқа келдің бе үміттеніп, ұшқан қаздың сорпасынан дәмелі боп. Әгейгәгім, әгейгәгім, ай. Айбегің асырам деп айласын бар, ал ағайын жақсылап жайғасыңдар. Ұзағынан жырлады тақырыпты, шумақтарың залымды жайласын дәлі. Ер сұлтан кеп тұрған ер сұлтандай студентті қолдайтын студенттер қайдасыңдар? Бетіне көк шықпаған жер сияқты, аққу қаздар қонбаған көл сияқты. Ұзақ жырлап кеттің ғой айтқаныммен, шаппа-шап айтысайық ер сияқты. Ақылы бар адамдар дөп сөйлейді, қиналмай сахнада мен сияқты. Ақылы қысқа адамдар көп сөйлейді, адамның уақытын ұрлап сен сияқты. Шымкенттейін айтысты ұлыс берген, танылып жатыр бүгін ұлы істермен. Ұшқан қаздың сорпасынан дәмелі боп, келдің бе деп сөздерін дұрыс берген. Келгелі бар жақсысын тосып жатқан, айналайын Шымкенттей ұлыс белден. Ағаларым айтысты жасап жиі, танылып жатыр екен ұлы істермен. Таяқ ұстап келгенге тай мінгізіп, ағаш ұстап келгенге күміс берген. Тең болып төрімдегі салтымменен, және де халқымменен, және де төрт құбыла салтымменен. Ізіңді кім басады деп айтқан едім, жауап беріп Айбектей алқын дөрен. Қатысқан алтын домбыра айтысына Айбектің жүзін еткен жарқын дерем. Асыл домбыра жеңіп алған ағам ғой бұл, өлеңдерін жарыстырып әркімменен. Енді келіп күміс домбыра айтысында, біздерге арнап тұрсың тартымды өлең. Енді Айбектің келер жыл қола домбыра оқушылар айтысы бар кірмеген. Сұрағыма тағы да жауап берші. Осы жерде айтыстағы салтымменен, із қалдыра алмайтын сияқтысың, мынандай кері кеткен қарқынменен. Жақсы. Айбек, бір шумақ жауап бер, сонымен түйіндейік. Құрама деп отырем санал егес, мынауың алға бастар қадам емес. Асыл домбыра алған ақын деп отсың ба, ол сөзің елге тиер маған емес. Себебі халқым оны өзі берген, асын деп шабыттанып бала белес. Асылды сен даларсың қолдан келсе, шаба алмастай шабытың шамал емес.
Керісінше менімен бір қуансаң, қарағым ойыңды ешкім шалады емес. Асылды ұтып жүрген ақындар көп, бұл өзі тыңнан келген хабар емес. Күмісті де аларсың қолдан келсе, ақындар құламайтын қамал емес. Асыл деп айтатындай дәнеңе жоқ, ол бақыттың мәңгілік самал емес. Бастысы ел халықтың ықыласы, аспапты безендіру амал емес. Алтын күміс асылмен қаптасаң да, қастерлі домбырамнан бағал емес. Жақсы, рахмет. Ерсұлтан, рахмет. Ал айтысымыздың үшінші жұбы осымен тәмам. Айтысты бастаған бер жағында отырған Абай облысының ақыны Айбек Жеңісқазин жеңді дегендеріңіз. Бекарыс аға, Аманжол ағамыз қол көтерді, Кәрима апай қол көтерді. Үш ақын Айбек жеңді деп есептепті. Онда айтыстың ақтық сындарына Айбек Жеңісқазин Абай облысынан жолдама алды.